Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ағымдағы жылдың шілде айының бірінші күнінен бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне алғашқы жарна төлемдері қабылданады. Осы тұрғыда бүгінде еліміз бойынша түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жаңа жүйенің тиімділігі мен жалпы талаптары қандай? Осы және өзге де сұрақтарға арнамыздың тілшісі жауап іздеп көрді. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне сәйкес азаматтарға медициналық қызмет екі базалық пакет бойынша көрсетіледі. Біріншісі, еліміздің бюджетінен қаражаттандырылатын болса, екіншісі міндетті сақтандыру бойынша амбулаторлық стационарлық көмек көрсету. Ал әлеуметтік осал тобына жататын тұрғындар үшін ай сайын төлемді мемлекет төлейтін болады. Олардың қатарында көп балалы аналар, мүгедектер, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, мектеп оқушылары, студенттер мен жұмыссыздар сынды 12 санат бойынша өзін-өзі қаржылай қамту мүмкіндігі жоқ жандар жатады. Две категории населения. Это население, которое застраховано. Жұмыспен қамтылған азаматтар үшін жұмыс беруші және жұмысшы өзі жарна төлейді. Ағымдағы жылдың шілде айынан бастап, міндетті сақтандыру жүйесіне жұмыс беруші жарна аударып отыруы тиіс. Елімізде міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі жүзеге асқанға дейін азаматтар өздерінің дәрежесін анықтап алуы керек. Бұқараны екі топқа бөліп қарастырады. Бірі сақтандырылған, екіншісі сақтандырылмаған. Сәуірдің 5-нен бастап 30-шы маусымға дейін емханаларда тұрғындарды тіркеу басталды. Әр тұрғын өзін статусын анықтау керек. Себебі статусын анықтамаған жағдайда медициналық қызмет көрсетілмейді. Егерде жеке кәсіп иесі болса, онда сақтандыру үшін өзі төлейді. Жылына 16970 теңгені құрайды. Жалпы облыс бойынша 44 амбулаторлы мекеме қызмет көрсетеді. Оның 15-і жекеменшік медициналық мекеме. Әлемдік тәжірибеде сақтандыру жүйесінің тиімділігі дәлелденген. Ашып айтсақ, Францияның 80%, Германияның 90%, Бельгияның 98% халқы осы әлеуметтік сақтандыру жүйесін қолданады. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.